Теміртау саябағы нағыз ашық аспан астындағы кинотеатрға айналды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, саябақта кино кешін өткізу ойы қала тұрғындарының көңілінен шықты. Таза ауа, сүйікті фильмдер мен жылы жүздесу атмосферасы ондаған теміртаулықты біріктірді. Бізде бүгінгі кино кеші туралы біз енді қазіргі формат біздің көрсетейін деп отырған киномыз Нури Камал деп аталады. Өздеріңіз білесіздер, Нури Камал деген киноны. Ол бізде бұрынғы кезден бастап бар, ол туралы даже өлең де шыққан. Қазіргі кезде осы жаңа форматта оның жаңа фильмін түсірген екен. Біздің көбінесе қарттарымыздан кинотеатрға баруға или интернет желісіне кіруге өздерінде жаңағы мүмкіндіктері бола бермейді. Сондықтан сондай жастағы адамдарға келіп біздің жаңағы таза ауада үлкен экранымыздан көрсе болады осындай жаңа форматтағы фильмдерді деген ойда осындай фильмді көрсетіп жатырмыз. Біз енді Алла қаласа алдағы уақытта осы жаз біткенше, күн салқындағанша осындай фильмдерді көрсетіп адамдарға жақсы көңіл күй сыйламақшымыз. Ал жұма күндері кешке жақын тоже 6-тан бастап балаларға, кішкентай сәбилерімізге жаңа мультик көрсетеміз, ертегілер көрсетеміз, отбасыларға арналған жақсы комедийный киноларды көрсететін боламыз. Ашық аспан астындағы мұндай кино кештер қала үшін тамаша жаңашылдық. Олар жылы атмосфера қалыптастырып, отбасыларды біріктіреді және сүйікті фильмдерді бірге тамашалап, әдемі уақыт өткізуге мүмкіндік береді. Нури Камал деген ол негізі ертегі жаңағы қалай айтсам болады. Бұрыннан келе жатқан фильм, ол жаңағы өмірден алынған фильм, соны жазған кино кітабы бар, жаңағы өлеңі де бар, жаңағы оның фильмі де бар. Қазіргі кезде біздің қазақстандық актерларымыз, біздің Қазақстанда сол Нури Камал туралы жаңа форматта кино түсірген. Ал біздің аталы әжелеріміз, үлкен жастағы адамдар, қарт адамдарымыз көбісі, жаңа айттым ғой, кинотеатрға баруға мүмкіндіктері жоқ болады, жаңағы үйлерінде интернет желілері жоқ болады. Сондықтан оларға бізге келіп, сол фильмді көріп, өздерінің жаңағы жас кездерін естеріне алсын деген жаңағы мүмкіндік, көңіл күй деген сияқты. Техникалық тұрғыдан ешқандай мәселе болған жоқ. Үлкен экран мен дыбыс сапалы жұмыс істеді. Дегенмен көп нәрсе ауа райына байланысты. Алайда ұйымдастырушылардың ынтасы мен ниетінің арқасында қаламызда осындай жаңа форматтағы әсерлі кештер дамып жатыр. Ұйымдастырушылар қала тұрғындары мен қонақтарын келесі ашық аспан астындағы кино кештерге Шығыс саябағына қуана шақырады. Олар тағы да бірлік пен жағымды демалыс көңіл күйін сыйлауды мақсат етеді. Нұрбол Тұңғашұлы, Жахангер Қуанышбаев, Теміртау жаңалықтары.